Достар, сіздермен бірге Бека Бекзат Тойбазар. Достар, бүгін мен сіздермен бірге Dream League Soccer ойнайын деп жатырмын. 19 2019. Ендеше кеттік. Не, достар, басталсын. Мен әдейі ПСЖ деп қойдым. Негізі мен ПСЖ-нікі емес, Ливерпульдің фанатымын. Негізі Ливерпульдің ойыншылары ойнай алмағасын жынданғаннан басталмай жатып мен гол тықтым. Міне, Бекзат Тойбазар. Тойбазар менің фамилиям, Бекзат менің атым. Ендеше кеттік. Кеттік, достар. Пас Криштиану Роналду Лионель Мессиге, бірақ та вратарь ұстап алды. Артқа қайтайық. Маған пас, мен гол алмадым және гол. 2-0. Тағы да мен тығып кеттім. Кеттік. Ей, ұстаңдар, ұйықтамай. Де Марияның несін уровенін көтеретін шығармын. Гол. Хет-трик. Кеттік. Ё-моё, достар. Что-то дұрыс ойнай алмай жатырмын. А, міне, Рабио. Ай, үлгере алмады. Паспен. Красава. Офсайд. Неге? Ё-моё, не деген Dream достар, мынау деген. Ей, ұстаңдаршы, еш қай жаққа кетіп бара жатсыңдар? О, осы Рамос та жақсы ойнайды. Месси, Лионель Месси, Нголо Канте. Рабио. Роналду, шық. Не өткізесің маған, нағыл дейсің, нағыл дейсің маған, нағыл дейсің, дейсің. О, свободный удар. Трамба. Трамба алдырып тастадым, достар. Еще ештеме бермейді. Не деген хейтер. Не деген читерство. Нголо Канте, пас. Мессиге пас жетпеді. Не, достар, 2 минут қосқан. Кеттік. Ой, ничего, ладно. Біздің полузащитаға Кантаның орнына Погбаны шығару керек. Бойы ұзын Погба. Погбаны. Сосын бойы ұзындары да керек. Замена жасайыншы. Кенаны шығарайын. Кена, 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 Кена. Кенаның рейтингі 100, достар. Сосын кімдерді ауыстырамыз? Месси, сен отыра тұр, Педро шықсын. Гакпо Криштиану Роналдуның орнына. Кеттік. Балық полный нападты ауыстырдық. Енді кеттік. Қараңыздар, достар, Кенаның бір жақсы жері скорості көп, удары да жақсы. Тепсе, анда санда ешкім ұстай алмайтын еді бұл ударды. Паспен. Рабио. Ничего, нормально. Но әдемі Ван Дейктің техничный подкаты. Топ Педрода. Педроның бойы қандай ма? Мен көзім. Мен көзіме. Педроның. Қараңыздар, достар. Буфон. Буфон біздің ворота, воротада. Буфон с мячом. Буфон обыграет один. Достар, бір адамды алдап өте алмады. Свободный удар. Ей, мынаны артқа қарай берген. Міне, Джанлуиджи Буфон. Буфон на прихвате. Буфон. Рабио пас Буфонға. Буфон, Буфон, Буфон. Бір адам, бір игрокты алдады бұл. Джанлуиджи Буфон. Буфон. Не, Буфон, Буфон, Буфон. Тағы да бір игрокты алдады. Буфон. Гол! Джанлуиджи Буфон. Әдемі гол соқты, өзі воротаға барып өзім. Кеттік. Ой, бірақ та көп уақытымыз кетіп қалды. Буфонға, Буфонға тағы да пас. Буфон ұшады ғой. Тартыңыздар, тартыңдар, достар. Сіздерге Буфон мен Кенаны ауыстырамыз. Короче, бүйтіп жібереміз. Кена воротаға тұру керек. Кім, Кена ма воротада? Буфон, красавчик, играй. Буфонға пас береміз. Рабио, ей, хорош емес. Ух, каска. Буфон, Буфон жақсы ойнауда. Буфон қарамайды. Буфон, Буфон, Джанлуиджи Буфон. Буфон, не деген удар! Мықты ғой мына удар деген Буфонның. Енді ар жаққа, ар жаққа жүгір, жүгір. Кеттік. Міне, достар, кеттік деп айта бергенім кешіріңіздер. Кеттік, кеттік деп үйреніп қалғанмын мен деген. Енді мен Манчестер Ситимен ойнамақшымын. Мынау 13-матч. Жоқ, четверть финал. Достар, мына Манчестер Сити деген мықты команда. Бұған деген мықты защитниктерді қою керек. Кимпембе деген өтіп ойнайды. Ничего, нормально балл. Кеттік. О, неге кіріп кеттім? Манчестердің барлық игрогын сатып алатын едім ғой. Аналарда дым игрок болатын еді деймін ойнайтын. О, қасқа мықты ойнайсың, мықты ойнайтын сияқты. Мынаны қара, Канте на изи ала алмай қалады. Е, мынау деген менің тактикамды қолданып алыпты ғой, навеспен ойнау. А мен деген контратакаға көшемін. Бір адамға беріп ойнаймын. Жоқ, пас на пас ойнау керек. Кена, Криштиану Роналду, Криштиану Роналду. Канте, Нголо Канте. Артқа, артқа, артқа. Мынау кім? Роналду, артқа. Де Брюйнеден Де Мария допты алды. Доп Лионель Мессиге жетті. Лионель Месси, Лионель Месси де допты, доп воротадан көрінген жоқ. Криштиану Роналду через себя және де гол! Не деген гол мынау, достар! Лайк қой, лайк, лайк! Не деген гол, достар! Қараңыздар повтордан. Мынаны қараңыздар, Кені көтеріп жіберді Криштиану Роналду. Бух! Лайк қой, лайк, достар! Мынау лайк қой тұрған. Лионель Месси, Лионель Мессиге доп жетпеді. Нголо Канте техникасымен көзге түсті. Және де Лионель Месси, Криштиану Роналду тағы да через себя едік, бірақ та оны угловой қылдырды. Кеттік. Паспен Ван Дайк, Ван Дайк, Ван Дайк, головной удар деймін. Не, достар. Давай, давай, ничего, играй, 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 играй. Достар, мынаған да беруге мүмкін. Ә, бәсе, біліп тұрдым, мұны Отаменди шығар. Отаменди ғой, бәсе, 30 номер. Бүйтіп пушканы теуіп жүрсің. Достар, кешіріңіздер, өсіп келе береді. А, достар, осыған лайк бассаңыздар, келесі бөлімде мен Free Fire'дан Кена через себя теуе алмайсың ғой, Роналду қойып жіберші. Бірден ұтсақ та нормально. Как крутой, мне крутой. Крутой. Так крутой. Ой, Роналду шайдырдың ғой. Ка Роналду сол жақта жүр. Сонымен так Кена, Кена фантастичка. Фантастико. Мынау не? Бәсе, кеттік. Бас, көтер. Жүгір, давай. Месси. Арықтайсың, Месси жүгірсің. Міне, Криштиану Роналду, Криштиану Роналду, доп Дани Алвес. Де Компани, Компанимен ойнап еді. Компани деген допты алды Дани Алвес, Дани Алвес, Дани Алвес көтерді. Және де Лионель Мессиге доп жетпеді. Де Мария басымен бір ұрды допты. Бір басымен ұрып жіберді допты. Не, Криштиану Роналду, Криштиану Роналду, Криштиану Роналду, гол! Не деген гол? Без шансов гол. Как крутой, мне крутой. Крутой, так крутой. Жынданған Ван Дейк. Жынданған Рамосқа. А, жынданған Рабио емес. Жынданған Ван Дейктікі. Бух, пенальти әкелді. Жынданған Ван Дейк. Оны тащить етесің деген ойдамын. Гол емес, ес. Алдыға шығыңдар. Лионель Мессиге Криштиану Роналдуның пасы. Криштиан Де Мария, Де Мария, Де Мария, Де Мария, Де Мария. Де Мария, мынау не? Ё-моё. Четверть финалға біз баратын сияқтымыз, достар. Мына түрімізбен. Мә, ешқандай нападқа бермеңдер, офсайд болады, офсайд болады, берме. Бермеңдер, ұстаңдар да өздерің барыңдар до конца. Нголо Канте, Нголо Канте, Нголо Канте ережені бұзды. Здесь мой район, здесь моя банда. Джанлуиджи Буффон. Бух. Чинг дong дан. Өтірік музыка айтып кетсең. Қасқаның бетін аямады Месси. Месси! Мынау не деген? Не деген, не десең, е? Давай. Навеске көтереміз. Пас. Канте. О, Канте. Нголо Канте. Мықты удар ғой мынау деген. Ешкім тоқтата алмайды мына ударды. Міне, достар, екінші тайм деймін, ойнайтамын. Доп Канада, Кена, Кене, Кенеде доп, Кене, Кене, Кене көтерді, Кененің добын қабылдады Де Мария және де Лионель Месси гол соқты бүгіндікке. Бүгін Лионель Месси гол соғып отыр. 3 минут қосыпты. Криштиану Роналду 2 гол. Канте 1 гол десең, е. Канте 1 гол қосып, шынымен өтірік айта беремін деймін. Здесь моя семья, здесь мой район. Достар, мынау без шансов қой, 4-0. Пенальтиден салмағандай. Криштиану Роналду лучший игрок, конечно, через тебя тепкен адам. Енді мен Барселонамен, ФК Барселонамен кездесетін боламын. Кеттік. Пока что мен дивизионда ойнай беремін. Дивизионда ойнай беремін. Достар, бүгіндікке осы. Лайк басып, каналға тіркеліңіздер. Сау болыңыздар.